Жаңа бір видео көрдім. Bir Наил дейтін бір қатын сияқты бір жігіт бар ғой. Бет бояйтын ба, көт бояйтын ба түсінбедім. Сол деген Баянның алдына деген аппақ футболкаға деген ұстазым артына мөлдір деп жазып алыпты да. Сөйтіп өзінен хайп жинап жатыр ғой енді. Сол волнаны ұстап тұр ғой. Өйтіп жинаған хайптарын құрсын. Наоборот көтершиш. Мөлдір деген қара домбыраны арқалап, өзінше өз күнін өз көріп жүрген жалғыз басты ана ғой. Иә, бір шалынды, айтарын айтты. Бұлар қоймайды ғой енді. Қоя қойсаңдаршы. Ана Баянда бет жоқ, ол да күліп тұр. Баян кішкене сенге ұяттау енді. Қоя қой керек қой. Концертің өтті, ел барды, алғысыңды алдың. Енді өйтіп жерлей берудің қажеті жоқ қой енді. Әне бір бары қасында қатын сияқты жаңа жігітке жүрегімен шын айтайын бар ғой. Это еще не все. Понятно. Баян Мақсатқызы туралы бір ғана нәрсе айтуға болады, ана наидобрейший человек қой. Ол всегда сондай болды. Мүмкін сырт көзге басқаша көрінетін шығар, ол кісі как вы с ней работаете, стерва деп айтатын бізге ше. Я не угодила Баян чем? Сейчас скажу. У нас не было в офисе администратора, который отвечает на телефон, там приносит чай, там моет чашки. И помню, Баян нам сказала, так как у нас сейчас нет администратора, все девочки вы будете дежурить. А я сказала, а я дежурить не буду. Я не буду дежурить, но причем я не ей это сказала в лицо, я сказала нашему директору, это, кажется, был на тот момент Дильжан, я сказала, я дежурить не буду. Если кто хочет пить чай, пусть приходит ко мне домой. Мадам, вы тоже супер! Пишите! Да. Костюм вообще отдельно.